Армысыздар, ТТК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар, студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой демалыс күндері лақдауын сақталатын мәлімдеді. Мәжіліс депутаттары білім министрінен салаға бөлінген қаражаттың қайда кеткенін сұрады. Батыс Қазақстан облысында көкөністер сақтайтын үлкен қойманың құрылысы жүріп жатыр. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой демалыс күндері лақдауын сақталатынын мәлімдеді. Бұл ел ішінде қауіпті індеттің таралуына жол бермеу үшін қажет дейді. Бұл мәселе үкіметтің отырысында талқыланды. Министрдің айтуынша, елімізде коронавирус жұқтырған 106498 адамның ішінен 100042 науқас немесе 98% сауығып шықты. Елде өткен тәулікте коронавирустық инфекцияның 73 жаңа жағдайы және коронавирустық инфекция белгілері бар пневмонияның 450 жағдайы тіркелді. 7 адам қайтыс болды. Елде қауіпті індеттің таралуы бәсеңсіп, эпидемиологиялық жағдай тұрақталып жатыр. COVID инфекциясын жұқтыруды өршітіп алмау үшін демалыс күндердегі карантиндік талаптар сақталатын болады. Яғни ірі сауда орындары жабылып, қоғамдық көліктерді тоқтатып отыру жалғаса бермек. Осылайша министр Цой үкіметтің отырысында демалыс күндері локдаун сақталатынын айтты. В целях предотвращения распространения заболеваемости. Оң динамиканы төмендетіп алмау үшін демалыс күндері кейбір шектеу шаралары мен локдаун сақталады. Қатаң шектеу шараларының арқасында 5 шілдеден бастап төсек орын тапшылығы азайып, емханалар үйге барып қызмет көрсету форматына ауысты. Министр COVID-19 инфекциясымен пневмония жұқтырған 1364 медицина қызметкері мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлемақы алды дейді. Аталған ауру салдарынан қайтыс болған 13 медицина қызметкерінің отбасына өтемақы төленді. Еске сала кетейік, медицина қызметкерлері COVID жұқтырған жағдайда 2 миллион теңге өтемақы алады. Ал індет жұқтыру салдарынан қайтыс болған марқұмның отбасына 10 миллион теңге өтемақы төлеу қарастырылған. Сондай-ақ Алексей Цой елімізде 2 миллион 798 мың адамға, яғни халықтың 15%-ына вакцина егілет деген болжауын айтты. Коронавирусқа қарсы міндетті вакцинациялауға созылмалы ауруы бар 60 жастан асқан адамдар, медицина қызметкерлері мен педагогтар кіреді. Өз кезегінде ішкі істер министрі полицейлерді де осы тізімге енгізуді сұрады. Полиция қызметкерлері де тәуекел тобына жатады. Оларды осы тізімге қосуға бола ма? Олар да дәрігерлер сияқты қашықтан жұмыс істемейді. Медицина мекемелерінің маңында жүреді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Мәжіліс депутаттары білім министрінен салаға бөлінген қаражаттың қайда кеткенін сұрады. Бүгін өткен парламент мәжілісінің жалпы отырысында өңірлерді аралап, мән-жайды көріп қайтқан депутаттар қашықтан білім алу оңай болмай отырғанын айтты. Ақжол фракциясының депутаттары аймақтарда оқушыларға қашықтан оқуға жағдай толық жасалмағанын айтып, дабыл қақты. Ал жаңа оқу жылының алдында білім министрі Асхат Аймағамбетов қашықтан білім беру жағынан қиындық болмайды деп сендірген еді. Өңірлерді аралап келген депутаттардың үкіметке қояр сауалы да талабы да көп. Ақжол фракциясының депутаттары орта білімге бөлінген қыруар қаржы қайда кетіп жатыр деп дабыл қақты. Депутат Испаева көппалалы отбасылардың балалары бір смартфонға таласып сабақ оқып жүр, ал көптеген елді мекендерде интернет те жоқ дейді. Шалғай жатқан ауылдарды айтпағанда шағын қалалардың тұрғындары интернеттің жоғын айтып шағымдануда. Баяғы жартас сол жартас жаңа оқу жылы басталмай жатып интернеттің проблемасы көбейіп кетті дейді депутат. Мәжілісменнің дерегіне сүйенсек, қазынадан 28 миллиард теңгеге трансферттер бөлінді. Бұл ақша мектептерді интернетпен қамтуға қажетті жабдықтарды сатып алуға жұмсалған. Ол аздай білім министрлігі дүниежүзілік банктен миллиондаған қарыз алды. Осы ақшаның бәрі қайда кетті деп ашуланды депутат Испаева. 2017 жылы білім және ғылым министрлігінің бастамасымен дүниежүзілік банктен 67,5 миллион доллар қарызға алынған болатын. Жобаның атауы орта білімді жаңғырту, ал негізгі мақсаты қала мен ауыл мектептерінің білім беру деңгейін теңестіру. Алайда жобаның бірде-бір бағыты бойынша конкурс жарияланған жоқ, ал компьютерлер мен интернет құралдарын сатып алуға қатысты техникалық тапсырмада әзірленбепті. Соған қарамастан Қазақстан 3 жыл бойы қарызды төлеп келеді. Ол шамамен 160 мың доллар. Себебі білім және ғылым министрлігі тиісті жұмысты бастаған жоқ. Негерек сұрауы жоқ, миллиондардың қайда кеткені беймәлім, ал ол аздай шілде айында білім министрлігі үкіметтен тағы 74,2 миллиард теңге сұраған. Бұл да сол мектептерді цифрландыруға жұмсалады деген. Мәжіліс депутаты премьер-министр мен есеп комитетінің төрайымына жолдаған депутаттық сауалында қашықтықтан білім беруге бөлінген бюджет қаражатының қалай қайда жұмсалғанын тексеруді сұрады. Ал дүниежүзілік банктен алынған қаражаттың қайда кеткенін анықтауды талап етті. Өз кезегінде коммунистер қашықтықтан оқыту форматының тиімділігіне күмән келтіріп отыр.
оқушыларды мектепке қайтаруды сұрады. Санитарлық норманы қатаң сақтай отырып, дәстүрлі оқытқан жөн, дейді депутат Смирнова. В этой связи депутаты коммунисты требуют кардинально изменить подходы. Осыған байланысты коммунист депутаттар қазіргі қағидаттарды өзгертіп, қашықтықтан білім беруді дәстүрлі және аралас режимге ауыстыруды талап етеді. Әрине, санитарлық нормалар сақталуы шарт. Білім және ғылым министрлігі оқушыларға білім алуға тең жағдай жасауы тиіс. Халқымыз өз тарихында сан алуан жағдайға тап болған. Соғыс жылдар тіпті сүзек, оба мен туберкулез сияқты аурулар өршіп тұрғанда ел бойынша мектептер жабылған жоқ. Сабақтар дәстүрлі түрде өткізіліп тұрды. Бірақ санитарлық нормалар қатаң сақталды. Үкімет басшысына жолдаған сауалында қашықтықтан оқыту білімнің сапасын төмендетеді, балалардың техникалық мүмкіндігі бірдей емес, содан білім алу жағынан теңсіздік орын алуда. Ата-аналар болса жұмыс істеудің орнына балалардың жанында отыруға мәжбүр, деді Ирина Смирнова. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Бірнеше айдан бері провизорлық сауықтыру орталығының қызметін атқарған Орал қалалық көпбейінді ауруханасы қалыпты қызметіне қайта оралды. Дегенмен де медицина мамандары сақтық шараларын ұмытпау қажет дейді. Оралдағы 300 кереуеттік көпбейінді аурухана 300-ден аса науқасқа медициналық көмек көрсетті. Ауруының айыққандардың ағзасы толықтай қалыпқа келу үшін түрлі сауықтыру орталықтарына жіберілген. Емдеу нысанында 600-ден аса медициналық қызметкер бар. Жоғары білікті дәрігер мамандар ем-дом шараларынан бөлек тұрғындарға медициналық кеңес беруде. Адамдар қандай жағдай болмасын, психологиялық тұрғыда дайын болуы керек. Себебі бізге түскен көп науқастардың бойында қорқыныш синдромы көп болды. Сол себепті ауру белгілері пайда болғанда медициналық көмекке жүгіну қажет. Ауру өршіген уақытта медициналық мамандар тапшылығы байқалды. Өйткені өз мамандарымыз науқастардан инфекция жұқтырып көмекке жүгінді. Міне енді жағдай қалыпқа келе бастап, қызметімізге біртіндеп оралудамыз. Ең бастысы, бетпердесіз жүруге болмайды. Санитарлық талаптар баршаға ортақ екенін естен шығармау қажет. Ауруханада күніне 10-15 түрлі ота жасалады. Қазір уақытта эпидемиологиялық ахуалға байланысты емдеу шаралары бұған дейін үй жағдайында жүргізілген науқастарды қадағалау қолға алынған. Бір қуантарлығы емдеушілер медициналық мамандармен үнемі байланыста болып, денсаулықтарына жауапкершілікпен қарапты. COVID-19 пандемиясы кезінде көпбейінді қалалық аурухана базасында инфекциялық стационар ашылған. Оның нәтиже көрсетіп, науқастарға сапалы уақытылы көмек көрсетіліп, 6-40-те инфекциялық стационар жабылды. 7-40-тен бастап көпбейінді қалалық аурухана өзінің жұмысын бастады. Қазіргі таңда облыстағы ауруханаларда емделіп жатқан коронавирус дертіне шалдыққандардың саны қысқарғандықтан орта буын медицина қызметкерлері арасында да тапшылық жоқ. Стационарларда барлығы 111 медицина қызметкері, 19 дәрігер, 51 орта буын қызметкері, 41 кіші қызметкер еңбек етуде. Еске сала кетсек, Батыс Қазақстанда 67 мың адамға тұмауға қарсы вакцина салынады. Ал кешегі күні облыс бойынша 3 адам COVID-19 инфекциясын жұқтырған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жылуға тұтынушылар берешегі 400 миллионнан асқан. Қысқан жылыту маусымына дайындық кезеңіне 405,9 миллион теңге қаражат бөлініп, нақты жұмыстар атқарылып келеді. Соның ішінде жылу электр орталығына 230,943 миллион теңге қарастырылып, бүгінгі күні жөндеу жұмыстарының 85% орындалған. Ал жылу желілерін жөндеуге 75 миллион теңге бағытталыпты. Жылу энергиясы бойынша дебиторлық қарыз қазір 440,174 миллион теңгені құрайды. Соның ішінде кәсіпорындар берешегі 27,176 миллион теңгеге жетсе, қарапайым халықтың қордаланған қарызы 412,113 миллион теңге. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының бас директоры мәлімдеді. Кәсіпорынның балансында және қолданыста ұзындығы 21,189 шақырымды құрайтын жылу желілері бар. 22 қазандық орналасқан. Оның 10-ы жылу кезеңінде ғана жұмыс істесе, 12 қазандық жыл бойы үздіксіз іске қосулы. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша 456,303 миллион теңге Зачаганск кетіндегі водострой қазандығын қайта жаңғырту жобасын іске асыру үшін Жайық құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісім жасалған. Бүгінде демонтаждау жұмыстарының 90% аяқталыпты. Енді механикалық жабдықтың жылуына базаны дайындау жұмыстары жүргізілуде. Жыл басынан бері
өкілдері нөмір 2-ші қалалық сотқа жалпы сомасы 9,4 миллион тенгеге 108 талап арыз түскен. Оның ішінде сот 5,1 миллион тенгеге 74 талапты қараған. Бүгінгі күні ұсынылған талаптарға сәйкес 1,6 миллион тенге көлемде төлем жүргізілді, дейді Қуат Наурызұлы. Қазандықтарымыз бар, біреуі су жылтатын қазаны, ол бүгінгінге 100% орындалып, іске қосылды, қосылуға әзір тұр. Екінші, бұл өндіретін турбиналарға екінші қазандығымыз бар, соның жұмыстарды аяқталып, сынақты күтіп отыр. Біздің жоспарымыз бойынша 20-ші қыркүйек күнге дейін осы жұмыстар аяқталады деп ойлаймыз. Сондай-ақ жеке тұлғаларға нотариус арқылы жалпы сомасы 98,196 миллион тенге болатын 1663 өтініш берілген. 57,13 миллион тенгеге 1371 атқару хабарламасы шығарылса, оның 27,127 миллион тенгесі төленген. Заңды тұлғаларға жалпы 3,17 миллион тенгені құрайтын 367 өтініш берілген. Ал Орал қаласының әкімінің орынбасары Мирас Мүлкайдың сөзінше, қазіргі таңда 106 пәтер иелері кооперативі қызмет көрсететін 612 көпқабатты тұрғын үйде сығымдау жұмыстары атқарылды. Бүгінде коммунальчик комплекс Жамбыл, Жаңа Октябрь, Альянс, Фадеева, Мира, Елуека, Чайка, Родник, Строитель, Казбатсервис, Бацкуанш Плюс, Авиатор, Уют Бес, Таза, Аудан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Жәңгірхан 17, Дорожник пәтерелер кооперативтері дайындық құжаттарын алған. Ал Хамида Чурина 119, Покателов 69-1, Гагарин 36-4, Луговая 47-1, Мескаминат 8, Громова 2-1, Восток 15, Абай даңғылы 88-1, Алмазып 58-А. Второй завокзал не тупик 2, Руженикова 13, Құрманғазы 111, 2-ші шақырым 24-1, 4-ші линия көшесі 26 секілді үйлерде жылту маусымына дайындық барынша әр жыл сайын бірқатар мәселер орын алатын көрінеді. Яғни бұл мекенжайлар жатақханалар болып саналады. Қазір уақытта аталған тұрғын үйлер бойынша қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімімен кесте жасақталып, әр үйге барып түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді қызмет көрсету үйлерге сығымдау жұмыстарын тұрғындар өздері немесе арнайы мекеме жалдап жүгінуі тиіс. Енді мына осы көрсеткен мекенжайлар бойынша енді сығымдау жаңа пик қызметі болу керек. Енді бірінші өзекті мәселе үйлер бойынша олар деген ай сайынғы төлемдері төлемеу мәселесі. Сондықтан қазіргі уақытта аталған мекенжай тұрғындары мен бөлім мамандары түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Қызмет көрсетуге жатпайтын иесіз үйлерде сығымдау жұмыстарын тұрғындар өздері атқаруы қажет. Немесе арнайы қызмет көрсетуші Шебер, Жылтаков, Харламов, Бахарова жеке кәсіпкерліктеріне жүгінуге болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Сыбайлас жемқорлықпен күрес күшейтіледі. Бұл туралы Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында айтты. Батыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары да жолдауды қолдап отыр. Өкінішке орай, Батыс Қазақстан облысында жемқорлық оқиғалары жиі тіркелетін аймақ болып тұр. Тіпті соңғы тәуелсіз зерттеудің нәтижесінде Жайық өңірінің алдыңғы орынға шыққаны бар. Сыбайлас жемқорлықпен күресті жалғастырып жүрген мамандармен арна тілшісі сұхбаттасып келді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында жемқорлықпен күрестің күшейтілетінін атап өтті. Мемлекеттік органдардың әсіресе мемлекеттік бюджеттің ашықтығы талап етілетін болады. Президент жолдауын Батыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары да қолдап отыр. Мысалы алатын болсақ, бізде бұл бағытта Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінде ашық бюджеттердің интерактивті картасы деген жоба бар. Бұл жобада қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысы бойынша 1028 мекеменің бюджеттері жарияланған. Яғни кез келген біздің облыстың тұрғыны, мектептің болсын, балабақшаның болсын, немесе мемлекеттік мекеменің болсын, қаншалықты бюджет бөлінгендігін осы картадан көре алады. Сонымен қатар бұл картаға да мүмкіндігі бар, жаңағы сол жерде өзінің пікірлерін қалдыра алады. Жемқорлық барлық салада бар. Қанша күресіп жатырмыз десе де, осы бір індеттен құтыла алмай қойдық. Соның ішінде соңғы 3 жылда жемқорлық ісі бойынша құқық қорғау орындары алдына жан салмай келеді. Ішкі құрамды тәртіпке шақырып, тазалап жатырмыз десе де, полиция қызметкерлері арасында парамен ұсталатындар саны азаймай тұр. Күні кеше ғана миграциялық полиция өкілі парамен ұсталғаны туралы ақпараттың шыққанын білесіздер. Осы оқиғадан кейін Батыс Қазақстан облысы көші-қон полиция басқармасында да біраз кадрлық ауыс-түйістер болған. Ал қыста жол-патрульдік полициясындағы паралы оқиғасы кесірінен батальон басшылары түгелмен жұмыстан босатылған. Біз жол-патрульдік полициясының барлық басшыларын орнынан алдық, қызметінен шеттедік. Жалпы саны 43 полиция қызметкері жағымсыз әрекеті үшін жұмыстан қуылды. Полиция қызметіне кір келтіретін полицейлерді жұмыстан шығарып жатырмыз. Жемқорлық фактілері барын мойындаймыз. Оны сіздер
сөздерді естіп жүрсіздер. Соңғы оқиға. Миграциялық полиция басқармасына қатысты болғанын білесіздер. Көші-қон басқармасының басшылығы да жұмыстан шеттетілді. Бәрінің ісі тәртіптік кеңесте қаралды. Президент бұл жолы жолдауында мемлекеттік қызметкерлерді 10%-ға қысқарту керектігін атап өтті. Ондағы мақсат пайдасы жоқ бастықтарды азайтып, керісінше пайдалы кадрларды қалдыруды меңзеген еді. Алайда Ақжайық адалдық алаңы жобасының жетекшісі керісінше керек мамандар қысқартуға ұшырап кете ме деп алаңдайтынын жеткізді. Әсіресе ауылдық жерлерде бір маман бірнеше жұмысты қатар алып жүретіні бар. Пандемия бастағанда біздерде енді орталық мемлекет органдар біздерге сол керек кезінде болмай қалды. Білесіз, скафармация дәрі болмай қалды. Я басқа керек осы жағдайға байланысты шешім шығармады орталық мемлекет органдары. Сосында оларда штат үлкен. Сол штатты оптимизация өткізіп, соларды азайтып, бірақ мына біздің ауыл округтарының мамандары бар, аудан әкімшіліктің мамандары бар. Соларға бірінші мен өзім ойлаймын, соларға тиіп кетпесін. Биылдан бастап жемқорлық үшін істі болғандарды мерзімінен бұрын босату шарасы тоқтатылды. Жемқорлық оқиғалары болмау үшін қазір барлық саланы цифрландыру шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар қаншалықты тиімді боларын уақыт көрсетеді. Жанат Көшкінбай, Меруат Жағапаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Ет комбинаты ауданында орналасқан Луговой және Николай Ведяшев көшелерінің тұрғындары көшені жарықтандырып жол салып беруді сұрайды. Көшенің тұрғындары 40 жылдан бері жолдың кесірінен көрмеген қорлығымыз қалмады деп налыйды. Олар көктем мен күзде балшықтан, ал жазда шаңнан көз ашпайтынын айтады. Тұрғындардың базынасын арна тілшісі тыңдап келді. Облыс орталығының ташжол төселмеген көшелерінде өмір сүретін тұрғындардың базынасы секілді ет комбинатының Луговой мен Ведяшев көшелерінің тұрғындары жол мен жарықтың жоқтығын айтып налыйды. Осы көшеде 40 жылдан бері өмір сүріп жатқан тұрғындар тақтайдай жол кеңес үкіметінен бері жоқ екендігін айтады. Бұл олқылық тәуелсіздік алғаннан кейін де түзелмепті. Тұрғындар көктем мен күзде тізеден келетін балшық пен суды кешіп өмір сүруден шаршағандықтарын айтады. Осы жерде 40 жыл тұрған кісілер де бар. Кеңес үкіметінен бері тұрып отырған. Жол деген осылай, жаз болса шаң, күзде, көктемде балшық. Жаяу жүрмек түгіл, тіпті машинамен де батып атамыз осы жерде. Жолымыз істеп берсекен дейміз, сосын жарық жоқ. Түнде жүру қорқынышты. Балдар сабақтан жай шығады. Келгенше қорқып отырамыз. Балшық пен суды кешіп сабаққа баратын оқушылар мектепке барып келудің өзі мұң екенін жеткізді. Олар мектепке жету үшін ұзын қонш, резеңке етік кию қажет. Танымен біздер сабаққа барамыз, мен жерден аяғымызға шыны керек. Аяғымызға мынандай резиновый етік киіп бармасақ, әйтпесе бара алмаймыз мына жақтан. Потому что біздер мектепте, мен өзім мектепте оқитын болғандықтан, маған өзіме балдардың қастарында күлкілі. Мысалы, қасымдағы жүрген класстастарым бәрі аяқтарына су жаңа кетік киіп барса, мен жүремін аяқта балшық-балшық боп. Мені атанам таптаза алып киіндіріп жібереді. Мектепке барғанша біздер балшық-балшық шашылып солай барамыз. Тұрғындар көшенің жарықтандыруына да шағымданып отыр. Ата-аналар қараңғы түскен кезде балаларымыз үшін алаңдаймыз дейді. Ет комбинаты ауданының тұрғындарының базынасының қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы, автомобиль жолдары және жолаушылар көлігінің мамандарына жолдаған едік. Мамандар қос көшеге тас жол салу жұмыстары 2020-2021 жылдары жоспарланбағанын кесіп айтты. Ең әуелі тас жол төсеу үшін жобалық сметалық құжат дайындалу қажет. Ет комбинат ауданындағы Ведяшева Луговой көшесі биылғы жоспарда жоқ. Және де оған жобалық сметалық құжаттамада дайын емес. Сондықтан енді бірінші кезекте қаражат бөлінген жағдайда бірінші жобалық сметалық құжаттама дайындап, содан кейін барып жаңағы құжаттама дайын болғасын, жаңағы экспертиздің өтеді, экспертиздің кейін барып, уже біз бюджеттен ақша сұраймыз сол екі жобаны, мысалға іске асыру үшін. Сондықтан қаз осы ағымдағы жылы жоспарда жоқ. Жарық мәселесіне келсек, жауаптылар ескі шамдарды бұрын жарық болмаған көшелерге орнататын мәлімдеді. Қос көшеге 30 шақты жарық бағанасы қойылады деп көзделуде. Сала мамандары әкімдік жоспарын енгізуде ет комбинат аудандарын ұмыт қалдырмау үшін тұрғындар қол жинап атқарушы биліктің атына хат жолдап проблемалар туралы еске салу керектігін жасырмады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.
Биыл мектеп оқушылары толыққанды жаңартылған білім мазмұнына көшті. Жаңа оқу жылынан бастап 11-ші сыныптарда жаңа үрдіс бойынша білім алмақ. Осы жаңашылдықтың аясында оқушылардың білімін 10 балл негізінде бағаламақ. Яғни түрлі критерий бойынша педагогтар оқушының білімін тексеріп бағаламақ. 2020 жылдың бұл жерде қалыптастырушы бағаға балдар жиынды қойлады. Егерде бұрында ол жаңағы мұғалімнің тек қана комментариясымен жүргізілетін болса, енді нақты 10 балдық жүйемен белгіленеді. Яғни оқушы өзінің атқарған жұмысы үшін жаңағы қандай жұмыс, қандай жүйеге атқарды, ол күнделікті жасаған жұмыс үшін алатын балл саналады. Орал қаласында құқық бұзушылықтарының алдын алу және жолын кесу мақсатында учаске жедел профилактикалық іс-шарасы басталды. Оған Оралдағы барлық учаскелік инспекторлар мен жергілікті полиция қызметкерлерінің мамандары тартылған. Аталмыш шара барысында шетелдерден келген тұлғалар қадағалауға алынып, көп қабатты үйлер мен ішкі істер органдарының есебінде тұрған тұлғалар тексеріліп, олармен профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Облыс орталығында жалпы саны 30-дан аса қылмысқа қатысы бар күдікті іздестірілуде. Тексеру кезінде жалға берілетін пәтерлер, азаматтық қару иелерін, базарлар мен өзге сауда жасау орындарын, жастар мен кәмелетке толмағандар шоғырланған жерлерде олардың тарапынан құқыққа қарсы әрекеттер жасауына жол бермеу мақсатында жұмыстар жүргізіледі. Оралда ең көп тіркелетін қылмыстар бөтеннің мүлкін иемдену болса, теміржол вокзалы мен депо ауданы ең қауіпті аудандар болып табылады. Өзім учаскемде 161 көп қабатты үйлер бар, 271 жер үйлер бар, осы 15 мың жарымдай халқым бар осы. Бұл емені Айгүл ақшам ауданы бойынша 5 учаскелік инспектор және 1 көмекші инспектор бар. Біздің орналасқан жер мезайын 6 дроппер. Осы уақытқа дейін осы әкімшілік аумақта 71 қылмыс болып, соның 50 ашылды. Батыс Қазақстан облысында көкөністер сақтайтын үлкен қойманың құрылысы жүріп жатыр. Бұл қойма облыс аумағына қажетті көкөніс қорын сақтауға мүмкіндік береді. Мемлекеттен қолдау қаржы алып жұмысын бастаған кәсіпкердің шаруасы дөңгелеп тұр. Кәсіпкер көкөністерді өзі егеді, кейін күзде жинап алып, сол қоймаларда сақтау жоспары бар. Көкөніс сақтауға арналған заманауи қойманың жұмысымен арна тілшісі танысып келді. Батыс Қазақстан облысында көкөніс сақтайтын қойманың құрылысы 2016 жылы басталған. Жоба екі кезең бойынша жүзеге асқан. Жобаға Қазақстан несиелік корпорациясы қаржылай қолдау білдірген. Кәсіпкер Сергей Решетниковтың өз алқабы бар. Ол сол жерде сәбіз, пияз, қызылша өсіреді. Өнімді қаз қалпында нарыққа сату күрделі мәселе. Әсіресе тез бұзылатын сәбіз бен қызанақты сақтау тіпті қиын. Сондықтан да осы қойманың құрылысы басталған. Бұл жерде заманауи тоңазытқыштар бар. Бұл компанияны біздер қаржыландыруды 2017 жылдан бастадық. Жалпы жобаны жүзеге асырудың бірінші кезеңі кассалық несие серіктестігін қаржыландыру арқылы жүзеге асырылды. Бұл компанияның негізгі қызметі бұл көкөніс өнімдерін өндіру. Қазір таңда жобаның жүзеге асырудың бірінші кезеңі толықтай аяқталды деуге болады. Кәсіпкер өз жобасына қолдауды мемлекеттен көріп отыр. Қазақстан несие корпорациясына агробизнес бағдарламасы аясында несие алған. Биыл 2020 жылы екінші кезеңінде де несиелік қолдау алған. Ол қаржыға 4000 тонны көкөніс сақтайтын екінші қойманың құрылысын бастаған. Хранение это одна часть. Өнімді сақтау бір бөлек, одан қалған қалдықты тазалау, өнімді өткізу деген екінші бір мәселе бар. Біз осы заманауи қоймада өнімді сақтаймыз. Арнайы тазалайтын, жуатын, кептіретін техникалар сатып алдық. 4 тоннаға дейін өнім сақтауға мүмкіндік беретін орында бар. Бұл жерде кәсіпкер өз алқабында өскен көкөніс өнімдерін сақтайтын болады. Ауыл шаруашылығы өнімдерімен облысты қамтамасыз етуді көздеген кәсіпкер мемлекеттік қолдауға ризашылығын білдірді. Жанат Көшкінбай, Меруат Жағыпбаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Қыркүйектің 12-сі 13-ші күндері Нұрсұлтан қаласында ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтеді. Оған Батыс Қазақстан облысынан 85 тауар өндіруші қатыспақ. Осыған орай бүгін Орал қаласынан бірнеше жүк көлігі елордаға аттанды. Жәрмеңкеде 92 тонна ауыл шаруашылығы өнімі саттыққа қойылады. Астана тұрғындары мен меймандарына 30 тонна сыр және жылқы еті, 15 тонна шұжық пен консерв өнімдері, 10 тонна балық, 20 тонна ұн және макарон өнімі, 2000 литр өсімдік пен 2000 тонна сары май, 1000 литр қымыз, 5000 литр сусын, 50000 дана жұмыртқа, 5 тонна кондитерлік өнім ұсынылады. Жәрмеңкеге барлық ауданның шаруашылықтары қатысуда, барлығы 85
тауар өндірушінің өнімі жөнелтілуде. Мәселен, Тасқала ауданының ауыл шаруашылық бөлімі басшысының орынбасары Хамит Омаровтың айтуынша, елордаға 2 тонна мал етін алып бару жоспарланған. Ауданда мал және егін шаруашылығы қатар дамуда. Шаруалар баптаған ірі қара етін сатып алуға астаналықтар ерекше ден қоятынына сенімдімін дейді. Сонымен қатар елордалық тұрғындарға облысы дайындалған балық өнімдері де ұсынылатын болады. Мы перерабатываем более 1000 тонн. Бұл біз секілді кәсіпорындарға керемет мүмкіндік. Себебі өнімдерімізге тұтынушылар қатарын көбейтуге мүмкіндік бар. Және балық өнімдерінің бұқтырылғанынан бастап кептірілгенінің 50-ге жуық дайын түрін алып бара жатырмыз. Ақжайықтан Сарыарқаға аттанған көш 2 күнге жоқ жол жүреді. Ауыл шаруашылығы өнімдері толықтай санитарлық нормаларға сай сақталған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден ТДК ақыркек.кз сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК ақыркек телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.